Семейдегі биологиялық орталықта қызыл кітапқа енген сілеусінді қасқыр талап өлтірді. Мысық тұқымда шыртқыш бір апта бұрын қаладағы көп қабатты тұрғын үйдің жер төлесінен ұсталған болатын. Қала ішіне еркін кіріп мекенде болған түз тағысын ветеринарлар аула биологиялық орталыққа уақытша өткізген еді. Алайда орталықта шыртқышты ұстайтын арнайы орын болмағандықтан оны қасқыр тұрған торға қатарластырып қамауға тура келген. Салдарынан бірнеше күн өткеннен кейін арлан тордың екінші жағында тұрған сілеусінді талап мерт қылған. Көзілестірмей, санаул секундтарда секіріп барып, сілеусінге тап берген, аяғынан тістеп, жауырына дейін жұлып алған. Сілеусін бірден өліп қалды. Тағдыры солай болған шығар. Ол жерде ештеңе істей алмай қалдық.